Мен адамдардан қара тіршілік иелерінің негативті программалар және кармаларды көре бастадым. Бұны көрерден бұрын бұл жолға қалай келдім? Бірнеше жыл бұрын үлкен депрессияда болдым. Яғни энергиям қатты төмен түсіп кетті. Сол кезде қара тіршілік иелері мені жаулап алды деп айтсам да болады. Ал өзімнің жаным бір бұрышта қалып қойды. Мен еркімнен тыс бөгде қылықтар жасай бастадым. Яғни тамақты да адам тұсап жеген жоқпын. Өте қатты шошып жыладым және де қатты қорқақ болдым. Кез келген дыбысқа шошына беретін болдым. Және де айнаға қарағанда мен көзім ап-анық көріп, мен қайдамын деп түсінбедім сол кезде. Бұл қара тіршілік иелерін жеңем деген мақсат қойып, көптеген ізденістерде жүрдім. Діндегі адамдарға оқытылдым, массаждарға бардым, көптеген кітаптар оқып, адамдардың көмегіне жүгініп, ізденудің арқасында мен ең соңында қараны жеңдім.